Армысыздар, ардақты әлеумет К+ арнасында Қазақстан жаңалықтары. Жаңалықтармен таныстыратымен Мақсат Қабдолла. Сонымен бүгін көретіндеріңізді алдымен қысқаша баяндап өтейік. Астана Европа қауіпсіздік кеңесіне берген уәдесінде тұрмады. Бұл мәселені Вашингтонда өткен тыңдауларда Хельсинки комитеті көтерді. Әр үлескер тек бір пәтердің ғана кілтін алады деген үкімет қаулысына наразы үлескерлер үкімет үйінің алдында пикет ұйымдастырды. Қазақстан ұзақ уақыт экономикалық құлдырауға орнады. Мұндай мәлімет Нұр Отан партиясының мәжілістегі отырысында жария болды. Шардара ауданына қарайтын Арнасай ауылы 5 күннен бері қоршауда қалды. Өйткені елді мекенге баратын жолды көрші елдің шекарашылары жауып тастаған. Мақтаарал мен Шардара аудандарын байланыстыратын 25 шақырымдай жол Өзбекстан аумағы арқылы өтеді. Бүгінге дейін осы жолды Қазақстан жағы жалға алып пайдаланып келген. Пайдалану мерзімі аяқталған соң Өзбекстанның шекаралық қызметі ауылдан шығатын жолды бөгіп тастаған. Арнасай ауылына бара жалғыз жолдың жабылып қалуы күтпеген жағдай болды. Елді мекеннің тұрғындарымен телефон арқылы байланысқанымызда ауылдың айналасына өзбекстандық шекарашылардың күзеті қойылғанын білдік. Олар күн жолды ауылға кіріп шығуға тыйым салыпты. Енді ауыл тұрғындары тек Шардара су қоймасы арқылы қайықпен қатынауға мәжбүр. Территория Өзбекстанға келді. Шардара арасында жолдың 25 километр Өзбекстан территориясына жетті. Соны өзбектер бес алты мың жол тұстады. Олар тек қана су жол оған басқа жол болмаған. Су жол теңіз жолдан барады. Жергілікті биліктегілер бұл мәселе бойынша түсінік берген екен. Өзбекстан жағы шекараның жабылатын туралы хат жіберген дейді олар. Мақтаарал ауданы әкімі Қасымбек Хаметовтың айтуынша, маусымның 10 мен 11 арасында Ташкент қаласында өтетін Шанхай ұйымының кездесу жиналысына байланысты шекара жабылып қалған. Бүгін ауыл орталығына келген аудан әкімі 3-4 күннен кейін жолдың ашылатындығына уәде берді. Енді арал есенді қатты тұғыл Арнасайға елді мекені. Сол жол болмай қалды жан-жақтан. Бүгін келіп жиналыс болды. Әкімдер келді, қалалық әкімдер келді, районовый. Облыстан әкімнің замы келді. Бәр жағдай түсіндіріп айтып кетті ғой. Білмеймін ғой енді қалай шешілетін, бірақ шешілер жүріп жаңа батыр. Үкіметтен үміт үзген астаналық үлескерлер енді біріккен ұлттар ұйымына шағымданбақшы. Бүгін олар үкімет үйінің алдында барып наразылық акциясын өткізді. Алайда әдеттегідей естір құлақ болмады. Толығырақ Берік Дүйсенбайдың бейне материалында. Бір қолға бір кілт деген үкімет қаулысы Астана үлескерлерінің шымбайына қатты батып отыр. Өйткені бірнеше жылжымайтын мүлікке ақшаларын салған олар бір ғана қоныс тойын тойлауға ынталы емес. Мамыр айында үкімет үйінің алдынан оларды ОМОН жасақтары сүйретіп қуып тастағаны жұрт есінде. Қоғамдық тәртіпті бұзды деп айыпталған астаналықтар айыппұл төлеген болатын. Үлескерлер бүгін тағы үкімет үйінің алдына келді. Енді біз осы жүрген қалдымыз сотқа да беріп жатырмыз. Осы вопрос шешіледі деп ойлаймыз. Шешілмесе енді мынау патшамыз бар, ОБСЕ бар, тағы да международный басқа организациялар бар, біздің құқығымызды қорғайтын. Соларға барамыз, шешілгенше осы адамдар сарпылып жүреді. Өткен айда билік партиясының өкілі мәжіліс мінберінде осы мәселені көтерген болатын. Қазірде осыған қатысты Нұр Отанда комиссия жұмыс жасап жатыр дейді қоғамдық қабылдау бөлімінің жетекшісі. Айтуынша партиялықтарда осы мәселенің шешілетініне үмітті. Өкіметтің назарына депутат Шайекин кіргізді өзінің сауалын. Соның аясында өзінің жұмысын атқарып жатыр. Сол 5 комиссия жұмысын атқарып жатыр. Оның басқарып отырған біздің депутаттар, мәжіліс депутаттары, партия мүшелері. Жұмабек Жүкенов айтқандай қызу жұмыс жасап жатқан депутаттардың бірін сөзге тарттық. Мәселе анау айтқандай бірден шешіле қоймайтын сықылды. Ал енді бұл жұмыстардың бәрі бірдестен болмайды ғой. Соны кеше түсіндірді. Бүгін де бұларға түсіндіреміз, оның бәрін отырып, айтамыз оның бәрін. Сондықтан мен ойлаймын, алдымызда енді бұл жұмыспен бәрі қарап жатыр, ол жұмыстарға заңдастыру керек бәрін, соны келтіруіміз керек. Демек әлі қарастырылып жатқан шаруаның шеті көрінбейтін сияқты. Үлескерлердің төзімі таусылғалы қай заман. Халықаралық ұйымдарға шағым жасаймыз дегенді айтып отыр хаттарында. Алда Астанада өтетін ОБСЕ-нің саммиті де таяп қалды. Берік Дүйсенбай, Самат Орынбаев, Астана, Қазақстан. Қарасай ауданына қарасты жер телімдерін еленбек болған халық наразылығы жалғасып жатыр. Ал жердің нақты иесінің кім екені әлі белгісіз.
Жиналғандар өзара тең қылып бөліп алған жер телімдеріне құзырлы орган өкілдерінің қарсылығына қарамастан құрылыс жұмыстарын бастап жіберді. Толығырақ Азамат Есбергеннің бейнематериалында. Апорт сауда үйіне қарсы беттегі жер телімдерін жиналған халық 6 сотықтан бөліп алыпты. Себеп жердің еш игерусіз жатқандығы. Ал жердің иесімін деп келгендерді құжатың жалған деп орталарына қуып шықты. Осыдан соң шыдамы шегіне жеткен халық құрылыс материалдарын таси бастады. Бұған бөгет болғысы келген полицейлердің әрекеті сәтсіз аяқталды. Бел буып кірістік, шегінер жолымыз жоқ. Пәтер жалдау жанға медеу емес. Халық пікірі осыған саяды. Егер жерді бөліп бермесе, онда осы тұрған 500 семья басып аламыз да бәрбір үй саламыз. Бүгіннен бастаймыз біз үйді. Қазір тас түсіреміз, кірпіш түсіреміз, бүгіннен бастап жерді саламыз. 97 жылдан бері 20 жыл болды қаңғырып жүргенімізге. Осылайша құрылыс жұмыстары басталып кетті. Ең алғашқы іргетасты асар салып, 5 балалы келіншекке құйып бермекші. Өз істерінің заңсыз екенін білсе де, тәуекел деген баспанасыз халық үкімет кейінірек заңдастырып берер деген сенімде. Баспанасыз босқынның күйін кеше берсек, Қырғызстан оқиғасын қайталаймыз. Бұл ашынған халықтың ащы даусы. Неге қағазын көрсетсе көтерілеміз, қағаз жоқ болса. Көтерілеміз, Қырғызстаннан кем қалмаймыз ғой біз. Қырғызстаннан көтеріліп отыр. Біз өзіміз жеріміз өзіміз аламаймыз да Қазақстан тұр. Жергілікті прокуратура өкілдері халықты сабасына түсірмек болған. Алайда ашынған халық айыптаушы орган өкілінің аузын аштырмады. Шарасыздықтан заңды белінен басқан баспанасыз қауым тек аудан әкімі келген соң ғана мәмілеге мойынсұнған сыңай танытты. Бекерден бекер айқайлай бермеңіздер. Бекерден бекер айқайлай бермеңіздер. Значит, 4-5 адам маған сайлаңыздар. Құжаты болсын. Сол кісілермен мен сөйлесем. А бекерден бекер айқайлап ештеңе шеше алмайсың. И шешілмейді. Түсінікті ма? Заңды ешкім бұзбайды. Жиналғандар әкім сөзінің орындалуынан аспандағы ай жоқ секілді деген пікірде. Әйтсе де бастамашы топ құрмақшы. Бірақ құрылыс жұмыстары жалғаса береді. Себеп шиеленіс шешілмей қалуы да мүмкін деген күдіктің халық көңілінен сейілмеуі. Азамат Есберген, Тоқмолда Құсайынов, Алматы, Қазақстан. Қазақстан ұзақ уақыт экономикалық құлдырауға орнады. Бүгін бұл туралы Нұр Отан фракциясының кеңейтілген жиынында жол картасы туралы баяндаған премьер-министрдің орынбасары Ербол Орынбаев мәлім етті. Бүгін Нұр Отан партиясының кеңейтілген жиынында аймақтық жұмыспен қамту мен кадрларды қайта даярлау стратегиясының орындалу барысы талқыланды. Жол картасы бағдарламасына немқұрайлы қарайтын болсақ, Қазақстан экономикасы құлдырау қаупіне ұшырауы мүмкін дейді үкімет басшысының орынбасары. Биылғы жылы жол картасының жалпы бюджеті 133 миллиард теңгені құрайды. Сонымен қатар әлеуметтік жұмыс орындары мен жастар тәжірибесін қаржыландыру шығындары артып отыр. Жалпы жол картасы аясында 2 жыл ішінде еліміздегі барлық мектептердің ширегі және денсаулық сақтау нысандарының 50%-нан астамы жөндеуден өтеді. Процесс был конструктивный. Бұл үрдіс тек бөлінген қаражатты игеріп қана қоймай, шын мәнінде жұмыс орындарын ашуға бағытталған. Мүмкін сол жұмыс орындары уақытшадан тұрақты жұмыс орнына айналар ма еді? Менің ойымша бұл тек 9-10 жылдарға ғана арналған қоймай, жалғасын табуы керек. Постоянную работу для многих наших граждан. Биылғы ұлттық бірыңғай тест айтарлықтай заң бұзушылық тіркелген жоқ. Бұндай мәлімдемені ұлттық бірыңғай тесті қорытындылаған білім министрлігі жасады. Биылғы сынаққа республика бойынша 100 мыңнан аса түлек өз бақтарын сынаған. Талапкерлердің орташа балы 84,14 құрап отыр. Бұл өткен жылға көрсеткіштен жоғары. Ең жоғарғы бал 97,14 Астана қаласында тіркеліпті. Сондай-ақ Павлодар, Шығыс Қазақстан облысының түлектері жақсы көрсеткіш көрсетті. Ведомство өкілдері биыл емтихан нәтижесінде шағымданғандар болған азайтады. Әйтсе де 500-ден аса апелляциялық шағым түскен. Ал Алматы облысында талапкер орнына бөгде адамның сынаққа кіру фактісі тіркеліпті. В городе Исык были выявлены подставные лица в количестве 6 человек. Түлектер орнына тест тапсырмақ болған 6 адам анықталды. Олардың орнына Алматыдағы жоғарғы оқу орындарының студенттері емтихан тапсырмақ болған. Ал Еңбекші Қазақ ауданында мұғалімдер үлгерімі нашар оқушыларды тестке кіргізбеген, өйткені өз мектептерінің мәртебесін көтергісі келген. Пускать детей, имеющих слабые успехи к сдаче ЕНТ в целях сохранения высокого рейтинга.